Қайырлы күн, достар! «Орысша оңай» каналына қош келдіңіздер! Бүгін біз анықтама бюросында, в справочном бюро, сұрап, жаңа сөздерді үйренетін боламыз. Сколько времени осталось до отправления поезда? Пойыздың жүруіне неше уақыт қалды? Я успею купить билет? Мен билет алып үлгеремін ба? Конечно, успеете. До отправления поезда еще 20 минут. Әрине, үлгересіз. Пойыздың жүруіне әлі 20 минут бар. В какой кассе я могу купить билет? Билетті қай кассадан сатып ала аламын? Извините, есть билет на поезд номер 34? Кешіріңіз, 34-ші пойызға билет бар ма екен? Вам придется сделать пересадку. Сізге ауысып отыруға тура келеді. На какой станции можно сделать пересадку? Қай станцияда ауысып отыруға болады? На станции Арыс можно сделать пересадку. Арыс станциясында ауыса аласыз. Где находится расписание поездов? Пойыздардың жүру кестесі қайда орналасқан? Расписание поездов находится в начале поезда. Кесте пойыздың бас жағында орналасқан. Расписание находится внутри вокзала. Пойыздардың жүру кестесі вокзалдың ішінде орналасқан. Где находится касса? Касса қай жерде орналасқан? Касса находится на первом этаже. Касса бірінші этажда орналасқан. Есть ли для детей скидки? Балаларға жеңілдік бар ма екен? Да, детям до 7 лет поезд бесплатно. Иә, балдарға 7 жасқа дейін пойызда билеттер тегін. Жол, ақ жол, жолдарыңыз болсын! Счастливого пути!